Сәлем достар, мен Әлшер Алуа Бақытжанқызы, нөмірі 6 орта мектептің 10 сынып оқушысымын. Бүгінгі кезде мен болашақ экспонат айдарында Саптаяқ туралы әңгімені өрбітетін боламын. Саптаяқ біздің қазақ халқында ежелден бері пайдаланып келеді. Және де оның басты бір дәлелі ол біздің Жанкент қаласынан табылған, яғни археологиялық қазба жұмысы барысында табылған қыштан жасалған саптаяқ болып табылады. Ал мынау саптаяқ туралы айтатын болсақ, бұл 1920 жылы 1 қыркүйекте Ұлы Отан соғысы кезінде КСРО әскери кеңесінің басшыларының бұйрығымен берілген, және де ол Қызыл армия сарбаздарына тамақтануға ыдыс-аяқ ретінде берілген. Және де бұл ыдысты көптеген материалдардан жасалған. Оларды айта кететін болсақ, болат, алюминий және де эмальдардан жасалған. Және де олар әртүрлі пішінде болып келеді. Ал қазіргі кезде, яғни 21 ғасырда бұл саптаяқты кеңінен таралған. Және де бұны әр адамның өзінің талғамына байланысты әртүрлі пішінде, немесе әр адамның өзіне талғамына байланысты әртүрлі түстерде, немесе әртүрлі материалдардан дайындауға болады. Қорыта айта кететін болсам, мен бұл кеңес әскерлері кезінде пайдаланылған ыдысты болашақта экспонат қатарларынан көрінетініне сенемін.